Assalamu alaikum aziz dostlar. Pena blok özgürlükleriniz var. 12 yarımlık mı? 12 yarımlık pena blokumuz kattı. Bu zakazla 123'lük ortanı bölümen de batıptı. Soğan 123'lük zakaz verdi. Bunun razimeri 12 yarım, bulay 30, bulayına 60. Sılay örüledi, перегородкеге. Гипсокордоны эконом болады кейін деп заказ беріп кетті. Бір штугы 7000 сомнан. Достар. Және де қазір бізде міне қатар. Түсіндіріп өтіп кететін болсам. 60-30-20-лықларымыз, 60-30-20. Biz nanday ne kuyup basladık. Bu sesma poiz yenge yenge katardı. Kalay olu. Bula jatkız böresiz. Son üstüne koyladı. Az koyup körsetemem onu da. Dostlar, mine koydum üstüne. Bu 14-ci katar de bize bulay. 15 katardan 3 metr boladı. 14-ci katarga 14-ci katar basıp bolğandan ki 15-ci katarda üstüme koyasılar. Mine мына жерге екі арматур ямаса сияшке тасталатын сетка болады. Сол сеткеден екеуін қиып алып тастап қоясыз, растворыңыз эконом болады. Осыны сесмопойс қойғаннан кейін плита монолит баса бересіздер. Прямо мынау сыртқы корпусыңыз пена блок болып тұрады. Және іші бетон екенін көрінбейді. Ал есіктің ішлеріне де сөйтіп құйсаңыз болады. Есіктің төбелеріне колонна шарт емес. Üstüne beton koyup ağaç koyup şart emes. Aslan esikti aynasını örüp bolğandan keyin, aynana esikti örüp bolğandan keyin aslan ağaç koyasa tip tekis qılıp mınanı koyup örüp ketesiz qatarma bir qatarına. Söytip üstüne sesma poisin kuyup armaturun tastap şarıp örüp kete beres kenen. Astına kövgenden keyin astında ağaçını alıp tastaysın o qala beret. Сондай әзілер жіберіп қояды ғой дейтілер болса, мына жерден тесіп, қапталдан тесіп арматур байлап қоясыз арматурға, емесе сымға. Осы жерден бетон ұстап қалады бұны. Өзі де қатты бекем. Осылар. Мінекей. Қап қатты. Көп кафель кетеді деп айтатыларға, көп кафель кетпейді. Кафель неклей. Міне шағыл тартып шығасыз тарақпен теп тегіс міне достар теп тегіс отырғызасыз болды екі жағына шаблон қылып істеп аласыздар қазір оның видеосында қойып өтемін қалай істелінетінін қалай өрілетінін бірақ арасында істеп жатырғанын қойып өтемін мен біреулердің өріп жатырған несіне еш бармаппын сол уақытқа дейін қазір соның арасында өріліп жатырғанын көрсетемін қалай екі жағына шаблон қойып қоясыз тарақты қиялатып қойып қоясыз мынандай қылып тартып шығасыз да сөйтіп мынаны отырғызып кете бересіз міне деп тегіс болып тұрады. Міне достар көрдіңіз ба пена блогымыз тек тек қырларда мощный әмме айтып отырыпты сіздердікі қатты екен деп
Сол адресін айтып өтетін болсам, қаладан кіріп келесі Көбелек мостынан түсіп, Гепсоот қарай шығып кететін жол. Такнадан Көбелек мостынан Гепсоот қарай шығатын жол. Бірінші не тұрыпты мына жерде? Темір жол тұрыпты. Темір жолда мына жерде біздердің пенологымыз тұр. Қызыл знақ қойыппыз. Шипке қарай деген. Сол шипке қарай бұрыласыңдар да. Сол мына 2 этажлы зданияны ұмытпайсың, яғни Темір оптым базар бар. Арматура, басқа да швейлер, басқа затлар сатылатын темір базар бұл. Сол соңы міне 2 этажлы біздің пенологларымыз міне. Қатты. Кезі. Но бүгін шыққаны, анау кеше шыққаны, но бүгін шыққаны. Анау жағы заказ олығымыз. Тағы бір заказымыз бар, мен яққа жинап отырмыз, олық заказ. 63 түк заказ беріп кетті. Бүгін түстенге, немесе ертеңге ақшасын беріп кетемен деді. Тауық қораға дейді. Тауық қораға мынадан басасақ, бұдан қымбатлық етеді, ана олықтан бас жібере берін дедім. Сол олықтан заказ беріп кетті. Достар, пеноблоктың бір данасы 12 мың сом. Доставка жоқ. Пеноблогымыз качествосы бар, 100% качествосы мен. Үстіндегі мына бетон құятын неміз бар ғой, ол да сол 12 мыңнан. 60, 30, 20 болды. Кімге ұнаған болса, номерлерін қойып қоямын. Көпшілік Гепшпенен көрсек қалай болады, пеноблокпен көрсек қалай болады деп көпшілік айтады. Пеноблоктан, конечно, отасыз. Екі жағы тегіс болғалық себебі. Бұған үштік өтіріп ұрылмайды. Прямой малярк істеп кетесіздер әзілер. Номерімізге келетін болсақ, номеріміз 97-508-59 номеріне хабарлассаңыз, толығырақ мағлұмат береміз. Және сол номерде Telegram, WhatsApp номерлеріміз бар, WhatsApp-ларымыз бар. Соған несін тастасаңыз, өлшеп, қанша кетеді, неше керпіш кететін, бәрін, неше миллион болатын бәрін айтып өтеміз. Бізге заказ беретін болсаңыз, 50% несін төлеп кетесіз, авансын төлеп кетесіздер, кейін құйып болғаннан кейін толық расчет қыласыздар. Кликке өткізсеңіз де болады, нақтылай берсеңіз де болады, достар.